Қазақшаға келгенде кендергесі кер тартатын сайттардың көбі негізінен тауар, тұрмыстық техника сататын сайттар. Елімізде бизнесін дамытып жатқандарына 20 жылдан асса да қазақ тіліне, қазақ тілді тұтынушыға деген құрметі жоғары емес, тіпті жоқтың қасы. Мәселен, мына сайттарды аша қалсаңыз, сан түрлі заттарды жарнамалап, бағасын түсіріп, сапасын мақтап жатқан акцияларды көруден жаңыласыз. Бірақ ірі дүкендер желісінен қажетіңізді қазақша іздеп табуға мүмкіндік жоқ. Қазақстандағы интернет ресурстар, веб-сайттар мен интернет дүкендер тауарлар мен көрсететін қызметін тек орыс тілінде ұсынып келеді. Қазақстанда 20 жылдан астам уақыт бойы бизнесін жасап, өзінің жан нанын тауып отырған көптеген мекемелер, бизнес көздері әлі күнге дейін Қазақстан Республикасында тіркелген сайттары бар, интернет дүкендері бар. Олардың барлығы тек қана орыс тілінде ғана жұмыс істеп келіп жатыр. Ол жерде ешқандай да ақпарат қазақ тілінде, яғни мемлекеттік тілінде табылмайды. Менің жаңағы наразылығым, алаңдатып отырған мәселе осы. Ғаламторда қазақ тілін меңгерген тұтынушылар екі түрлі сапада қызмет көреді. Көші түзу болса да керуені қисықсың тағы бір түрі ол жарнама. Бұл көше бойына ілінген билбордтар әрбір анық көрінгенмен мағынасыз ақпараттарға қарап қарның ашады. Тіпті мазмұнын айтпағанның өзінде төрт әріптің басы түгел емес. Мен мұндалап түрлі түсті бояумен жазылған жарнамалар есті жанды еріксіз елең еткізеді. Бірақ жалпы жұрт күлкілі әрі мазаққа айналған жарнамаларға мән бермейтін деңгейге жеткендей. Дұрыс аударылмаған болса оны алып аударудың қажеті жоқ, ілудің қажеті жоқ, мазақ тілін айналдырып жіберудің қажеті жоқ. Бізде аудармашыларды дайындайтын орталықтар аз. Қазақша аудару үшін адам баласы қазақша ойлау керек қой. Қазақша ойламай тұрған адам ол қалай қазақша аударады? Аудара алмайды ол. Сондықтан бұл жерде алдымен қазақ тілінің лексикасын, тіл байлығын, фразеологиясын, қазақ тілінің мол қазынасын үйретіп барып, оны аудармаш жасай аламыз. Жарнама қос тілде қатар жүру керек деп заңда жазылғанмен орындап жатқандар аз. Тілдік талапты тыңдамайтын кәсіпкерлермен күресуге құзырлы мекемелер де құлықсыз. Себебі бизнес өкілдерінің өрескілісін тексеруге мораторий тосқауыл. Тіл комитеті тек былтырдың өзінде 6000-ға жуық қате жарнаманы тауып түзеткен. Мемлекеттік тілдің даму саясатын тікелей қадағалайтын құзырлы комитет егер арыз шағым түссе ғана қате жіберген кәсіпкерлерді жөнге салуға дайынбыз дейді. Қазіргі таңға дейін 6000-нан астам заң бұзушылықтар анықталды. Соның 5115 заң бұзушылықтардың жаңағы ретке келтірілді. Осы мәселе төңірегінде сайттардағы жарнамаларға қатысты қателерге байланысты, болмаса заң бұзушылықтарға байланысты келіп түсетін арыз шағымдар болатын болса, біз сол арыз шағымдардың негізінде тексеру жұмыстарын ұйымдастыра аламыз. Агенттіктер жарнамаларын жарияламай тұрып, біздің мекемеде тексерістен өтуге міндеттейтін арнайы заң шығарылып, құзыреттік берілсе дейді қалалық тілдерді дамыту басқармасы. Ал заңда екі тіл қатар жүру керек деген бірнеше бап болғанмен, кеткен лексикалық және орфографиялық қателер үшін жауапқа тартатын тарау қарастырылмаған. Әмірболат Құсайынұлы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.